О. Егер энергетикалық сусын мен су қатар тұрса, біздің таңдауымыз жиі энергетикалық сусынға түседі. Өйткені оның бір құтысынан ұйқыңыз ашылып, жаңа әрекеттерге дайын боласыз. Бірақ оның ағзаға тигізер зияны туралы білеміз бе? Энергетикалық сусындардың құрамындағы дәрумендер мультидәруменді кешенді алмастыра алмайды. Ал жүрек аурулары бар гипо немесе гипертониямен ауыратын адамдарға мұндай сусындарды ішуге мүлдем болмайды. Себебі басқа дағдыландырушылар сияқты энергетикалық сусындардың құрамындағы кофеин жүйке жүйесін әлсіретеді екен. Сонымен қатар адам кофеинге тез тәуелді болады. Каждый энергетический напитки содержится кофеин, да? Этот же кофеин, он стимулятор наш, который поступает извне. А в нашем организме уже есть энергетические депо, да, которые содержат энергии, а при поступлении извне кофеина оно опустошает их, за счет чего после действия кофеина мы получаем сонливость, вялость, депрессивное состояние. Энергетикалық сусындардың құрамында көп мөлшерде Б дәрумені болады. Бұл жүрек соғысын жиілетіп, аяқ қолдарын дірілдеуіне сеп болуы мүмкін. Сондай ақ мұндай сусындарда белгіленген мөлшерлемеге сай ішу керек. Мөлшерден асыру қан қысымының немесе қан құрамындағы қан деңгейінің көтерілуіне әкеп соғады екен. За счет того, что мы то бодрый, то вялый, мозг не понимает, как работать, и мы получаем очень много нехороших и вредных последствий сердечно-сосудистой системы, также нервной системы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Атырау халқымен кездесуінде энергетикалық сусынның зиянына ерекше назар аударып, оны жастарға сатуға тыйым салуға жетілгенін атап өтті. Қоғамда энергетикалық сусындарды жастарға сатуға тыйым салу қажеттігі жиі айтылады. Үкімет бұл мәселені мұқият зерделеп, нақты шешім қабылдау керек. Энергетикалық сусындар ағзаны энергиямен қамтамасыз етеді деген тұжырым дәлелсіз. Себебі сусында ешқандай энергия жоқ. Ол тек энергия қоздырушысы ғана. Яғни, біз энергия қорымызды пайдаланамыз. Қысқаша айтқанда, энергияны өзімізден қарызға алатырамыз. Алайда ертеме кешпе бұл қарызы шаршағандық, ұйқысыздық, ашушаңдық түріндегі пайызбен қайтаруға тура келеді. Сондықтан, шөлдесеңіз, не шашарсаңыз, энергетикалық сусынан гөрі су ішкеніңіз абзал.